Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Бүгін осындай тез дайындалатын пирожки рецептісімен бөліскім келіп тұр. Алдымен лавашты осылай дайындап қоямыз. Осы лаваштарды кесу керек, видеодағыдай. Мінекей осындай болып шықты. Осы лаваштардың қалдықтарын біз басқа рецептке қолданамыз. Ендеше начинкасын дайындаймыз. Табада пияз қуырамыз. Пияз қуырғаннан кейін сәбіз және капуста қуырамыз. Начинкаға тұз және бұрыш қосамыз. Начинкамыз дайын, оны бөлек кесеге саламыз. Видеодағыдай начинканы лаваштың ішіне саламыз. Сол лавашты үшбұрышты қылып ораймыз. Пирожки қуырған кезде бірінші астын қуырамыз. Мінекей біздің пирожкилеріміз осындай болып шықты. Тез әрі дәмді дайындалатын пирожки. Сізге ұнайды деп үміттенемін. Қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Лайк және подписка қоюды ұмытпаңыздар. Келесі видеоға дейін сау саламатты болыңыздар.